Елімізде 1 сәуірден бастап тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарын рәсімдеу жеңілдейді. Жүк құжаттарын рәсімдеуді жеңілдету мемлекеттік кірістер департаментінің Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлескен жұмысы шеңберінде жүзеге асқан өзгеріс. Ендігі тәртіпті мамандар түсіндірді. 1 сәуірден бастап тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарын экспорттық, импорттық операциялар жасалған уақытта жазылады. Және де мұнай өнімдері, алкоголь өнімдері бойынша виртуалдық қойма қолданылады. Импорт-экспорт кезінде ілеспе жүк құжаттары жазған кезде виртуалдық қойма қолданылмайды. Осылайша Қазақстан ішінде тауарлар сату кезінде тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттары тек қана 3 санаты бойынша рәсімделу қажет. Басқа тауарлар бойынша салық төлеушілермен тауарлар арналған ілеспе жүк құжатын рәсімдеу еркін түрде болады. Енгізілген өзгерістер Қазақстан Республикасы ішінде тауарлар өткізу кезінде міндеттемелер бойынша қамтуды 16 есе немесе 80 мыңнан 5 мың салық төлеушіге дейін төмендету мүмкіндік береді.